Бүгінде шенеуніктер жер бөлу ісін табыс көзіне айналдырып алған. Жуырда ғана бір кәсіпкерге қомақты сыйақы үшін жер алып бермекші болған Ақтау қалалық мәслихатының экс-депутаты 6 жылға сотталған еді. Ал бүгін Ақтаудың іргесіндегі Өмірзақ кентінің әкімі қамауға алынды. Әкім өз кәсібін бастау үшін жер сұрап барған ауыл тұрғындарынан пара талап еткен. Жер бөлу туралы шешім 500 мың теңгеге бағаланыпты. 32 жастағы әкім өз кабинетінде пара алу үстінде қолға түсті. Оның ісінен қылмыстық кодекстің 311-ші бабы бойынша іс қозғалды. Осы факты бойынша пара алды деген күдікпен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 311-ші бабы 4-ші бөлігі бір тармағымен қылмыстық іс қозғалды. Енді бұл қылмысы толығымен дәлелденсе, көрсеткен шешімі бойынша 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін және мүлкі тәркіленуі мүмкін.